Іс-түссіз жоғалған адам күдіктіге айналды. Шымкентте 9 жасар бала сабақтан үйіне қайтып келе жатқан. Оның қасына бір ер адам келіп, қоңырау шалу үшін телефон сұраған. Нөмірді теріп жатқандай кейіп танытқан күдікті алдымен бұрылып, кейін баланың телефонын алып қашып кеткен. Ал оқиға сыныптасының смартфон камерасына түсіп алған. Полицейлер дереу іздеу жұмыстарын бастады. Бейнебақылау камералары арқылы күдіктінің жүрген жолын анықтаған жедел уәкілдер оны Шымкенттегі сауда орталықтарының бірінің алдында анықтап ұстады. Сол жерде ол гаджетті сатпақ болған көрінеді. Анықталғандай күдікті бұл қылмысты жасамас бұрын туыстарының мәлімдемесіне сәйкес 3 тәулік бойы іс-түссіз жоғалған ретінде іздеуде болған. Ол смартфонды сатып үлгермеген, гаджет тәркіленіп, иесіне қайтарылды. Полиция балалар қарақшылардың құрбаны болуы мүмкін екенін ескертеді. Шабуыл жасаушылар гаджетті баланың қолынан тартып алуы мүмкін. Сондықтан ата-аналарға балалармен гаджетті көшеде және қоғамдық орындарда көрсетпеу керектігі туралы профилактикалық әңгіме жүргізу ұсынылады. Бұл шабуылдаушыларды бөтеннің мүлкін иелеудің оңай жолын қолдануға итермелейді. Бұл бейне жазбаны шұғыл шақырылым бағдарламасының редакциясына көрермен жіберген. Жол көлік оқиғасы Шақпақ пен Әлібек көшелерінің қиылысында болған. Куәгерлердің айтуынша, ВАЗ жүргізушісі екінші жолақтан солға бұрылмақ болған, сол кезде артта басқа көлік келе жатқан. Қиылыста соқтығысу орын алған, зардап шеккендер жоқ. Тәртіп сақшылары жол апатының мән-жайын анықтауда. Полицейлер 9 жыл бойы халықаралық іздеуде жүрген 31 жастағы шетелдік ұстады. Ресей азаматы 2014 жылы есірткіні заңсыз сақтаумен байланысты қылмыс жасаған үшін іздеуде болған. Жедел іздестіру іс-шаралары барысында Кентау қалалық криминалдық полиция қызметкерлері іздеуде жүрген күдіктінің орналасқан жерін анықтады. Ол уақытша ұстау изоляторына қамалды. Барлық мән-жайлар анықталып жатыр. Қазір оны экстрадициялау мәселесі шешілуде. Түркістан облысында полицейлер көлік жолаушысынан кесілген мылтықтар келеді. Төлебе ауданында полиция қызметкерлері Daewoo Nexia көлігін тоқтатқан. Жедел уәкілдер көлікті тексерген кезде артқы орындықтан 12-ші калибрлі кесілген шолақ мылтық тауып, оны жолаушыдан тәркіледі. Тәртіп сақшылары жас жігіт жергілікті тұрғынды полиция бөліміне жеткізді. Тиісті сараптама тағайындалды. Түркістан облысында шекарадан есірткі өткізбек болған шетелдік азамат ұсталды. Сарыағаш аудандық полиция бөліміне Жібек жолы шекара бекетінен хабарлама келіп түскен. Флора атты қызметтік ит Өзбекстаннан Қазақстан Республикасына өтіп бара жатқан шетелдіктен есірткінің исін сезген. Тінту кезінде 36 жастағы Тәжікстан азаматының қалтасынан есірткі заты табылды. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 286 бабы бірінші бөлігімен сотқа дейінгі тергеу тексеру басталып, сараптама қорытындысында табылған зат гашиш есірткі затына анықталды. Қазақстандағы басшарасы қамауға алынып, тексеру амалдары жүргізілді. Ұлттық ұлан сарбаздарының жылдам әрекеті Шымкентте қыздың өмірін сақтап қалды. Ол көшеде есінен танып қалған. Әскери қызметкерлер зардап шегушіге алғашқы медициналық көмек көрсетіп, оны дәрігерлерге тапсырды.